жетіп алдық. Менің жұмысым қандай? Мен кім болып істеймін? Мен кассирмін. Ашылуға дайындық менде тек есіктерді сүртумен басталады. Ресторан японский, меню тек сушидан тұрады. Коллегаларым мексикандықтар және бастықтар қытайлар. Менің міндетім звоноктарға жауап беріп, заказ қабылдау және ақшаларды жинап, отчет беру. Обед уақытында ями деген суши роллды жеп алдым. Бұл менің завтрагым және обедім. Суши өте дәмді болды. Осымен менің жұмысым аяқталды. Бір жақсысы, жұмысым түскі 4-ке дейін ғана. Қатты шаршамайсың. Үйге қайтар жолда маркетке кірдім. Керек продукты алуға. Бір десерт жасағым келіп тұр. Соған керек заттар алдым. Үйге келіп, сразу шабытым ашылып, тамақ және десерт пісіруге кірісіп кеттім. Мен жасайын деп тұрған десерт ол моти. Америкада бір жаманы, моти десерті мүлде жоқ. Тек моти мороженое бар. Бірақ мен Қазақстанда мотидің именно десерт түрін жегенді қатты ұнататынмын. Вот соны сағынып, өзіме істейін деп